Қайырлы күн, құрметті достар. 3-ші қалалық жастар квесті байқауына қайта қош келдіңіздер. Уважаемые друзья, давайте зададим хороший тон нашему финалу. Давайте еще раз поаплодируем друг другу. Всех мы рады приветствовать. Каждый готов к бою, потому что это финал. И мы начинаем! Біз Қостанай қаласының әкімдігіне қолдау көрсеткен үшін әрине зор алғысымызды білдіреміз. Немножко истории. Буквально вчера, 10 апреля, проходил отборочный тур по вокалу, где наши уважаемые члены жюри выбрали из 27 14 конкурсантов. Мы желаем участникам покорить сердца своим голосом всех сидящих в этом зале и побороться за главный денежный приз. Ну а судьбу наших конкурсантов будет решать наше многоуважаемое жюри. Олай болса, қазылар алқасын қарсы алайық. В номинации «Вокал» судить продолжают. Жентаева Зарина, Қостанай қаласы, вокал номинациясы бойынша қазылар алқасының мүшесі. Александр Евсюковтың жетекшілігімен эстрадалық джаз оркестрінің солисі, Елубай Омырзақов атындағы Қостанай облыстық филармониясының солисі, халықаралық және республикалық байқаулардың лауреаты. Саматов Максат, член жюри по вокалу, город Алматы, лауреат международных и республиканских конкурсов, солист Казахского национального театра оперы и балета имени Абая, солист вокального квартета «Иль Канто» и кавалер ордена «Курмет». Және Әлдібекова Әсем, Алматы қаласы, вокал хореография байқауының төрағасы, Абай атындағы Қазақ ұлттық опера және балет театрының шығармашылық жөніндегі директордың орынбасары, ерен еңбегі үшін мемлекеттік наградасының иегері, мәдениет және өнер саласындағы тұңғыш президент қоры сыйлығының лауреаты, мемлекет басшысы тарапынан 30 жылдық мерейтойлық медалімен марапатталған еліміздің басты іс-шараларының режиссері. Вот прекрасной такой командой мы начинаем наш финал. Ну и давайте вкратце. У нас идет прямой эфир, если что, можно у организаторов взять ссылочку и отправить своим друзьям. Пускай посмотрят на наш прекрасный конкурс «Жастар Костанай». Ну и если вчера вы наблюдали за нами, то мы перед тем, как артисты выходили на сцену, мы у них брали интервью. Сегодня в финале мы немножко сделаем по-другому. Уже после выступления узнаем все эмоции у наших финалистов. Итак, если вы готовы, мы начинаем финал. Я ендеше біз бастаймыз. Бірінші болып өзінің керемет әнін орындайтын Федоров ауданынан келген Мырзахметова Динара.
Мырзахметова Динара. Прекрасный старт нашего финала. Ну и теперь, Ажар, встречай наших финалистов. Я Евгений, біз байланыстамыз. Қазір Динара осы жерге келе жатыр. Міне кеп қалды. Динара, қош көрдік. Жалпы құттықтаймын сені. Аман-есен екінші кезеңнен өттің, әніңді орындап шықтың. Жалпы қобалжу басылды ма? Жалпы қандай сезімдесің? Кәне бөлсе көш? Қандай сезімдесіз дейсіз бе? Қобалжу әлі бар. Қобалжу бар, тем более бірінші қатысқаннан кейін кішкене дыханиямен жұмыс істей алмай қалдым. Әйтпесе үйде керемет шыққан тұғын. Енді бұйырғаны болар. Еш нәрсеге өкінбеймін. Бәрекелді, көп-көп рахмет. Ендеше саған еш уайымдама, бәрі артта қалды дейміз. Қазір кешке жақын қорытындыны бірге білетін боламыз. Саған сәттілік тілейміз. Біз сені орын алды, жүлделі қайтады деген сенімдеміз. Болашағың жарқын болсын. Олай болса, біз қайта байланыстамыз. Байқауымызды одан әрі жалғастырамыз. Келесі болып біздің Нурдулаева Макпал, Ажар. Давайте встретим нашу финалистку. Город Костанай. Өзіңді ойлап жазған мына сағынышты жаңа жырым қандай жақсы үміттеген жаным апа жолға қара жүрмегенсің жаным апа жолға қарап үмітпенен жүрмегенсің жаным апа немерең бар қасыңда бар көрсетпеші жасыңда бар отырсың ба ойға батып ошағыңның қасында бар қандай жақсы жолға қарап үмітпенен жүрмегенсің жаным апа жолға қарап үмітпенен жүрмегенсің жаным жолға қарап үмітпенен жүрмегенсің жаным апа жолға қарап үмітпенен жүрмегенсің жаным апа
Прекрасно. Нурдулаева Макпал. Ну и, конечно же, мы ждем вас в нашей зоне интервью. Ажар, встречай. Мақпал, сәлем, қалайсың? Жақсы, керемет. Аман есен екінші кезеңге өттің, құттықтаймыз. Бұл да бір жеңіс. Жалпы айтқан әнің өзінің ойыңнан шықты ма? Орындағаның? Я ойыннан шықты, аздап кішкене тіпті көзге жас келді. Жеткізе алдым деп ойлайсың ба көрермендерге? Шынымды айтсам білмеймін, бірақ өзімнің кішкене жүрегіме жетті. Біздің сахнада өнер көрсету, ән айту ұнады ма жалпы қаншалықты? Несімен ұнады? Акустика или қалай? Керемет, вообще барлығы да жақсы болды деп ойлаймын. Акустикасы да, микрофон, жалпы барлық ұйымдастырушыларға, барлығына да жоғары деңгейде, соның барлығы үшін көп-көп рахмет. Рахмет, бізге де өте қуанышты. Ендеше саған сәттілік тілейміз. Олай болса көп сөзбай, аман есен демал енді. Қобалжу бәрі артта қалды, ал біз болсақ байқауымызды одан әрі жалғастырамыз. Большое спасибо. Дорогие друзья, встречайте. Мухаммади Жандос, город Лисаковск. Жаз болса жарқыраған көлдің бетайы көгеріп толқындайды япырай асыл жедайы дірілдеп толқынба шайқайдау жас баладай япырай желдің лебайы алтын бұ ақ көміктен бетін жабар судан көкке төніп япырай маржандаған есіме ақ еркемді алған кезде ақ маржан жылт етіп япырай жерге көгеріп толқындайды япырай асыл жетайы дірілдеп толқынбасқан мөлдір суын шайқайдау жас баладай япырай желдің лебайы
Мұхаммади Жандос, құрмет қошеметтеріңіз. Жандосты сұхбат бөлмесіне жібереміз. Евгений. Да. Жандос вот к нам уже подходит. Как дела? Как вообще спел? Как чувствуешь? Передал всю красоту этой песни? Я выложился на все 100%, постарался передать историю этой песни. Хочу вообще начать с того, что сегодня вот утро было такое немного стрессовое для меня. Я вчера просто уехал в свой город обратно, и сегодня думал, с утра выйду, просыпаюсь, смотрю за окно, вот даже ближнего дома не видно, туман, все пишут в WhatsApp, все, там дороги закрыты. Я думаю, вот походу не судьба мне сюда попасть, сегодня исполнить эту замечательную народную нашу песню, но всегда, как говорят, Бога планы лучше, чем наши. И я считаю, что достойно выступил, надеюсь. Ну, безусловно, я видел даже жюри, все аплодировали. Да. Зарина даже немножко слезу вытирала. Но у Бога правильно, планы очень серьезные, иначе бы здесь не оказался. А вот песня-то получается о красоте, да, нашей земли, я так понимаю, да? Ну, те, которые сейчас исполнил. Песня о тоске, можно сказать. О тоске? О человеке. Вот такая история. Но мне тут другую информацию дали. Ну вот ты каждый раз передвигаешься там 110 километров с Лисаковска до Кустаная. Какой твой самый любимый, там, не знаю, место, допустим? Где очень красиво, где тебе нравится? Ну да, когда ты к нам путешествуешь, когда к нам приезжаешь. Я сам такой человек, люблю очень природу. Каждый раз, когда в Кустанай приезжаю, вот стараюсь на набережку куда-нибудь. То есть я очень люблю ходить пешком. Вот триатлон парк. Это вот. То есть где природа, где река. Вот мне там получаю вдохновение, можно сказать. Ну вот сегодня туман не помешал тебе пробраться в финал. Ну и посмотрим, что тебя, разумеется, ждет. Мы тебя поздравляем, Жандос Рахмет. Это было прекрасное выступление. Мы продолжаем дальше и встречаем наших финалистов. Олай болса, байқауымызды одан әрі Мұхаммеджан Айгерім жалғастырады. Құрмет, қошеметпен қарсы алайық. жаңа озған, данадан шала озған, айшы сен мынау қай заман. Көненің көзі көшкен, бабамның сөзі өшкен. Мынау қай заман. Жалғанға бала жастан даламның рухы қашқан, айшы сен мынау қай заман. Бабамның көші қайда, өткеннің ізі қайда. Мынау қай заман. Жалғанға заман.
Большое спасибо, прекрасное выступление, Мухаммеджан Айгерим. Мы ждем вас на зоне интервью. Ажар, встречай. Айгерім, қош келдің. Қалайсың? Жалпы көңіл күйің қалай? Қайырлы күн, тағы да баршаңызға көңіл күйім өте керемет. Әлі де қобалжу үстіндемін, әлі дірілдеп тұрмын. Бүгінгі айтқан әнді жалпы 100% орындап шықтым деп ойлайсың ба? Халыққа, көрермендерге жеткізе алдым деп ойлайсың ба? Халыққа жетті деп ойлаймын, бірақ сәл-сәл өзімнің кішкене жетіспеушіліктерім болған сияқты. Неге осы әнді таңдадың? Қазіргі заманға байланысты осы әнді таңдағым келді. Осы өлеңді тыңдаған бетте жаныма жақын сияқты көрінді. Ұнады маған осы өлең. Сосын осы өлеңді таңдадым. Ендеше көп рахмет. Олай болса әңгімемізді көп созбайық. Өзіңді ары қаратай шығарып саламын. Саған сәттілік тілеймін. Тек алға қорытындысын кешкі сағат 16:00-де білетін боламыз. Олай болса, байқауымызды одан әрі жалғастырамыз. Большое спасибо, Ажар. Ну а мы встречаем на сцене Шварц Викторию, город Костанай. Посмотри мне в глаза, ты прости мне, я сожалею, я люблю тебя, я была не права, я тобой болею, удержать не смогли, мы устали, нам очень трудно, я совсем одна. Ты пойми, без любви ничего не нужно, не могут жить разлуки лебеди. Что чувства позади, нет назад пути, не могут жить разлуки лебеди. Подожди, не спеши, возьми меня скорей, любовь мою согрей, любовь уставших лебедей, мои сны без души, я скучаю, все стало сложно, на глазах дожди. Не молчи, позови, без любви мне больно, я прошу, уступи. Каждый день я сердце стесаю, иногда во сне приходи, забери, не ищи другую. Не могут жить разлуки лебеди. Подожди, не спеши, не говори, что чувства позади.
Бәрекелді, қошемет, керемет орындау, керемет тамаша дауыс иесі. Шварц Виктория. Олай болса, Викторияны сұхбат бөлмесіне қуана-қуана шығарып саламыз. Евгений? Да-да-да, Ажар, вот и Виктория вместе с нами. Ну, во-первых, привет, здравствуй. Самая главная информация, не зря вчера прогуляла школу, и сегодня вы уже в финале. Какие эмоции, какие впечатления? Я рада просто тому, что я уже здесь выступаю перед такими жюри, и рада то, что меня поддержали зрители. Здорово. Ну, а как дома? Как встретили? Ой, все были рады, то, что я прошла финал. И главное, они меня поддерживали словами. Здорово. Сейчас кто-то с ними рядом или вы одна здесь сегодня? Нет, со мной моя семья, мама, папа и мой маленький братик. Давай передадим им привет. Здрасте, здрасте. Большое вам спасибо за поддержку. Ну и почему именно эта песня, скажите? Она очень такая тяжелая, непростая, конечно, но безумно трогательная и красивая. Вообще, вчера я исполняла I Surrender, и эта песня была про борьбу, когда моя героиня не впускает в свое сердце любовь. Но в конце она сдается, и сердце заполняет ее любовь. А сегодня я решила рассказать историю о том, как люди порой теряют свою любовь, они привязаны друг к другу, и их сравнивают в песне с лебедями. Именно поэтому я считаю, что ради чувства любви нужно жить. Прекрасно. Но не зря же говорят «лебединая верность», конечно же, да. Ну и у вас получилось рассказать эту историю. Мы вас поздравляем, дорогие друзья, и желаем вам, разумеется, того, чего вы хотите. Если победить, пускай так и будет. Спасибо большое, Виктория, а мы встречаем дальше наших финалистов. Олай болса, байқауымызды одан әрі Тобыл қаласынан Едрес Абылмансур жалғастырады. Just one more thing before I go. Before I let you take the throne, you go right and I still left. And if you ever get too close, you know my name before I go. They love me then, they love you now. But don't forget there's one more round. Oh, the pain, I know it well, but it hasn't kept me down. You think you got me figured out. You thought you had me, you thought your load is on, but I'm stronger up against the road. I'm a fighter. Before this fight is over, you know my name before I go. Ooh, you know my name before I go. Just one more thing before I go. Before the final curtains close, there's no telling what comes next, but it hasn't yet will show. You know my name before I go. Just one more thing before the end. No, time has never been a friend. To the dreamer, to the lover, to the one who needs to win. What go keeps you would come, I say when I am done. You thought you had me, you thought your load is on, but I'm stronger up against the ropes. I'm a fighter. Before this fight is over, you know my name before I go. Ooh. You know my name before I go. Ooh, you know my name. Just one more thing before I go. Yeah, you thought you had me, you thought your load is done, but I'm stronger up against the road.
Рахмет. Бәрекелді, көп рахмет. Едрес Әбілмансұр алдарыңызда өнер көрсеткен. Ал біз... Да-да-да, я уже его жду здесь. Хочу помериться ростом, потому что я помню, когда Едрес Әбілмансұр был совсем маленьким, юным парнем, который выходил на разные сцены, но тогда уже покорял сердца. Сегодня уже взрослый парень, настоящий мужчина, профессионал, борется за победу. Вообще, как дела, как настроение? Добрый день, настроение отлично. Расскажи вообще, что за песня, о чем была? Честно, не знаю. Не знаю. Просто понравилась песня и все? Просто хорошая песня, раскрывающая голосовые данные. Ну, давай честно признаемся, $1 000 000 на кону. Очень серьезные деньги. Куда ты собираешься их направить, если выиграешь? Помогу родителям. Это самое главное, я считаю. Ну, за последний год, ну ты же у нас не первый раз уже в Жастар Кустанай принимаешь участие. Ты даже выигрывал, расскажи об этом, да? Было такое? Ни разу не побеждал? Не давали тебе возможность? Вот 3-й раз ты хочешь покорить эту сцену. Здорово. Какие новости за последний год? Что изменилось? Где выступал, где участвовал, где побеждал, где стремился? Летом участвовал на золотом микрофоне международном. Получил 3-е место. И это для меня мотивация. Я дальше двигаюсь. И дальше вот участвую на разных конкурсах. Ну и кем ты себя видишь через 10 лет? Понятно, что, наверное, на сцене, да? Я себя вижу большой звездой. И Бьюрса вы это увидите. Но, честно сказать, я в этом даже не сомневаюсь. Ты молодец, достойно выступаешь, классно поешь и, главное, постоянно растешь. Покоряешь новую вершину. Пускай так и будет, как ты запланировал. Будем гордиться твоим успехом. Рахмет, а мы продолжаем дальше. Я көп рахмет, Евгений. Олай болса, байқауымыздың келесі үміткері Федоров ауданынан келген Тасқын Әжібай. Sağındım seni, sağındım erke, Kazgaldak dolu göktemde. Sağındım erke, sazımın görkem, Kankıldap kazlar ötkende. Sağındım seni, ayağım, kesik şımağın en bağlar. Sağındım seni, ayağım, kesin şımağın, kesin şımağın. Kayda sen жүрсең, аяулы еркем, нұрлы жаз келіп кеткенде, өзіңе арнап ән күйді шертем, сағыныш таза көкменде. Sağındım seni, ayağım, kesik şımağın en bağlar. Sağındım seni, ayağım, kesin
келсеңші маған таң болып. Sağındım seni ayağım, kesik şımağım en bağım. Sağındım seni ayağım, kesik şımağım, kesik şımağım. Кешіріңіздер. Кешіріңіздер, рахмет. Рахмет. Таскына Жибай, Федоров ауданы. Ну, Ажар тебя ждет? Тасқын Ажыбай, қош келдің. Жалпы қалайсың? Көңіл күй қалай? Көңіл күй өте нашар, төмен, себебі кеше айттым ғой, осы байқаудың алдында шамалы сырқаттанып қалдым, ауырып қалдым. Кеше отборда енді бар күшімді салып айттым. Енді бүгінге дайындалдым, тамам барынша емдедім, бірақ енді адам деген емес, Аллаң дегені болады ғой. Шамалы денсаулық сырқат болып қалды. Барша көрерменнен, әділ қазалқаларынан сіздерден кешірім сұраймын. Енді бәрі де өмірде бір-ақ рет болады ғой. Алғаш рет енді осы байқауда бірінші рет сырқаттанып қалып тұрмын. Бірақ енді мен бұнымен сынбаймын. Алла қаласа келесі жылы болса, соған мықтылап 100% айналып білемін деген сенімдемін. Рахмет көп-көп. Біздің сахнада ән айту жалпы ұнады ма? Енді бұл мирас дом культурасында мен бірінші рет ән шырқап тұрған жоқ. Мен бұған дейін де көптеген облыстық, республикалық, халықаралық деңгейде байқауларда қатысып, жүлделі орын алған сахна. Енді бүгін бірінші рет түсіріп тұрмын. Кешірім сұраймын тағы да. Ештеңе етпейді, Қобалжыма, біз саған сенеміз. Сәттілік тілейміз, сәттілік әрқашанда серігің болсын. Ендеше олай болса, біз байқауымызды одан әрі жалғастырамыз. Келесі болып сахна төрінде өз тамаша өнерін көрсететін Төкеш Наргиз құрмет қошеметпен қарсы алайық. Someone who's lying to me, so back go. No, I say back, leave. I say take your stuff and go, 'cause you're not for me now. Mama knows best when times that I hurt, and Papa always has a joke to make me laugh. See, Mama knows best when I feel down, so bring me up and who's keep my feet on solid ground. Hey, see, no, Drago. So you can pick a better up. And all of this consistent love, yeah. I think it's time that STO stop so bad. Go, no, I say bad to leave. I say take your bags and go. 'Cause you're not for me now. Mama knows best when times get hurt, and Papa always has a joke to make me laugh. See, Mama knows best when I feel down, so bring me up and who's keep my feet on solid ground. Yeah, just be the best mom, Daddy say to me.
always the humor as your therapy, yeah. Don't ever take life too seriously. Just do you, cause you do you so perfectly. Oh yeah, oh yeah. See mama, mama knows best. See daddy, daddy knows best. See mama, mama knows scribang, scribang, scribang. See mama knows best when times get hard. And papa always has a joke to make me laugh. See mama knows best when I feel down. So bring me up and always keep my feet on solid ground. See mama, mama knows best. See daddy, daddy knows best. See mama, mama knows scribang, scribang, scribang. See mama, mama knows best. See daddy, daddy knows best. See mama, mama knows best. Yeah. Токеш Наргиз, город Костанай. Рахмет. Ну и, конечно же, впечатление. Давайте у вас узнаем. Сразу с пылу с жаром мы приглашаем вас к Ажар. Встречай. Наргиз, қош келдің. Қалайсың, көңіл-күйің қалай? Жақсы сияқты көріп тұрмын. Жалпы орындап ән айтқаның өзіңе 100% ойыңнан шықты ма? Я, маған өте қатты ұнады. Бірінші кезеңде өзімді лирикалы, халық әнін айта алатын жағымнан көрсетсем, осы жолы өзімді осындай жанрда көрсеттім. Екі әнді де жақсы орындады деп ойлаймын. Ұнады. Бүгін сені қолдап келген жақындарың бар ма осы залда? Аха, тәтем келді, анам келді, сестренкам келді, апайым келді, және де құрбым ол тоже қатысады. Бәрекелді. Ал біздің сахнада қаншалықты өнер көрсету саған ұнады? Ұнады 100%. Өзімді, менің ең бірінші мақсатым ол адамдардың өлеңді адамдардың жүрегіне жеткізу. Сол миссиямды орындап шықсам, ол мен үшін үлкен жетістік. Я орындап шықтым, өзімнің жүрегімен айттым. Бәрекелді, рахмет, саған сәттілік тілейміз. Ендеше біз байқауымызды одан әрі жалғастырамыз. Олай болса, келесі сахна төрінде қарсы алыңыздар. Бергенов Мерей. Қарсы алыңыздар. Аспаның биік тоғырың таудай, тамсана бердім көздерім талмай. Неткен пай-пай, қанатым қақ кетсем де шалғай, асығам саған тағатым қалмай. Шегі жоқ аспанның күн мен айым ақай. Халалала күләлилалайлым, жырлайын сен жайлы мен ардайым ақай. Өзіңмен өтті балалық балдай, асырса ойнап қомыңа аунай. Неткен пай-пай, мен келем саған әнімді арнай, сезімді сөзбен жеткізе алмай. Шегі жоқ аспанның күн мен айым
la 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 gula li la la ile li la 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 gula li la la ile maha шегі жоқ аспанның күн мен ай жырлайын сен жайлы мен әрдайым Вергенов Мирей. Ну, конечно же, уже все эмоции от выступления Ажар сейчас у вас выведает. Мерей сәлем, қалайсың жалпы? Көңіл күйің қалай? Аман есен екінші кезеңге өттің, құттықтаймыз. Қобалжудың бәрі артта қалған сияқты, солай ма? Әрине солай, қобалжудың бәрі артта қалды. Көп дайындалдым осы конкурсқа. Енді бұйыртса көреміз не болады. Бүгін осы байқауда егерде бас жүлдені алып жатсаң, миллионы қайда жұмсайсың? Мен бас жүлдені алып жатсам, үйдегі отбасыма, жан-жарыма, болашақ туылайын деп жатқан қызыма жұмсаймын. Бәрекелді, ал авторлық ән жазу ойыңда бар ма жалпы? Әрине авторлық әндер қазір жоспарда тұр. Бір 3-4 ән шығаруға ниет болып тұр. Мен ендеше болашақта сенің әндеріңді теледидарлардан, YouTube арнасыларынан тыңдаймыз деген үміттеміз. Ендеше саған сәттілік дейміз, сәттілік әрқашанда серігің болсын. Олай болса біз келесі байқауымызға қатысатын үміткерімізді жариялайтын боламыз. Ендеше сахна төрінде қарсы алыңыздар Мұхтар Аружан. Love is alive, love is alive, yeah. Love is alive, love is alive, yeah. Yeah. Woo. Yeah, yeah. When I'm taking it down to get ready to wield like a war have not found. I have been on the end of what I am. It's so clear to me now. My love is on fire. My soul like a wheel that's turning. My love is alive. My love is alive. Woo! Well, there's something inside that makes me crazy. I try to keep it together, cause baby, what I think may not happen that way. Now I could be forever and ever. My love is on fire. My soul like a wheel that's turning. My love is alive. My love is alive. I come alive. Oh yeah, oh yeah, ooh, it's so alive. Yeah. There's a mirror moving inside my mind. Reflection, the love that will shine on me. Just hold on, then I feel it. Let it go, let it flow. Oh, my love is on fire. My soul like a wheel that's turning.
Мухтар Аружан, прекрасное выступление. Ну и, конечно же, давайте узнаем ваши впечатления о своем выступлении. Мұхтар Ажар, встречай. Аружан. Я, Евгений, біз байланыстамыз. Аружан, қош келдің. Жалпы екі кезеңде де өзіңді жақсы көрсеттің. Жалпы мен сенің фанаткан десем де айтуға болады. Құттықтаймын. Жалпы репертуарды қалай таңдайсың? Барлықтарыңызға қайырлы күн. Репертуарға келетін болсақ, мен жаныма жақын әндерді разбирать еткенді дейді ғой, разбирать еткен жақсы көрем. Қаншалықты ән жүрегіме тартып тұрады, сол әнді мен шығармағанша, оның түбіне жеткізбегенше осылай дайындаймын. Дұрыс. Ал болашаққа қандай жоспар бар? Жалпы өзінің авторлық әндерің бар ма жарыққа шыққан? Әзірге авторлық әндерім жоқ, бірақ бұйыртса осы 1-2 жыл шамасында альбомым шығады деген ойдамын. Біз қуаныштымыз, ендеше болашақта қуана-қуана күтеміз. Сенен ән, ендеше саған сәттілік тілейміз. Ал біз байқауымызды одан әрі жалғастырамыз. Келесі болып сахна төрінде өзінің өнерін көрсететін Қостанай қаласынан Мырзабекұлы Мади. Не влюбиться слишком рано, а быть может слишком поздно. Никому не верю я, как прежде. Море счастья обмелело, и река любви замерзла, но осталось озеро надежды. Море счастья обмелело, и река любви замерзла, но осталось озеро надежды. Озеро надежды, все как есть прими. Пусть никто не понял, ты меня пойми. Озеро надежды, имя назови. И скажи, куда мне деться? Моей любви. Тряси зеркало в прихожей, на гитаре лопнут струны, и я надену белые одежды. За собой захлопну двери, и однажды в полнолуние я приду на озеро надежды. За собой захлопну двери, и однажды в полнолуние я приду на озеро надежды. Озеро надежды, все как есть прими. Пусть никто не понял, ты меня пойми. Озеро надежды, имя назови. И скажи, куда мне деться? Ты прости меня, мой ангел, что хранил меня напрасно. Не могу я быть таким, как прежде. Скину белые одежды, войду в живую воду, в озеро не смывшейся надежды. Озеро надежды, все как и есть прими. Но пусть никто не понял, ты меня пойми. Озеро надежды, имя назови.
И скажи, куда мне деться? Моей любви. Мади Мырзабекова. Браво! Дорогие друзья, ну и, конечно же, все впечатления, все эмоции. Ажар, встречай! Мади, қош келдің. Қалайсың? Жалпы екінші кезеңге өттің. Осы екінші кезеңге өткенде жалпы қандай сезімде болдың? Өте күшті сезімде болдым екінші кезеңге өткенде. Бірақ бүгінгі өз көрсеткен өнерім өзіме сәл ұнамай тұр енді. Былай жақсы сияқты. Жалпы репертуарды өзің таңдайсың ба, әлде жетекшің бар ма? Жалпы осы байқауға кім сені дайындады, әлде өзің дайындадың ба? Негізі осы байқауға өзім дайындалдым, репертуарды өзім таңдаймын. Өзіме примерно келеді ау деген әндерді тыңдап, соны үйреніп, содан кейін айтамын да. Ал неге осы әнді таңдадың? Не себеп болды осы әнді таңдауыңа? Негізі бұл әнді мен сахнада ең бірінші рет орындап тұрмын. Шыны керек, негізі баяғыда Григорий Лепстің айтқанын естіп, ұнап қалған болатын, содан кейін айтуды шештім. Бәрекелді, рахмет, ендеше әңгімемізді көп созбайық. Өзіңді қуана-қуана сахна сыртына шығарып саламын, саған сәттілік тілеймін. Ал біз байқауымызды одан әрі жалғастырамыз. Келесі біздің үміткер Әулиекөл ауданынан Қуандықов Нұржан. Жалт етеді бір үміт тайып беріп, жалынамын жанымда жайып көріп, қаным сыймай барады арнасына, қосылғандай елегей жайып келіп. Жарығым ай, тұма тұрлап жүзіңе қалғаным ай, деуші еді ғой жалғыздық жары құдай, неге таси береді қаным удай. Жарығым ай, қорқып тұрам орнымнан, қорқып жатып, толқын кетіп барады солқылдатып, бәрі келіп тоғысып жүрегімен, жағалауын тебеді солқылдатып. Жарығым ай, тұман тұрлап жүзіңе қалғаным ай, деуші еді ғой жалғыздық жары құдай, неге таси береді қаным удай. Жарығым ай, тұма тұрлап жүзіңе қалғаным ай, деуші еді ғой жалғыздық жары құдай, неге таси береді қаным удай.
Прекрасно. Ажар, ну, конечно же, после такого выступления давайте узнаем, какие эмоции. Евгений, біз байланыстамыз. Нұржан, қош келдің. Көңіл-күйің қалай? Жалпы екінші кезеңге аман есен өттің. Бұл да бір қуаныш, бұл да бір жеңіс. Қобалжудың бәрі артта қалған сияқты, әлде бар ма өзіңде қуаныш? Қобалжу. Қобалжу әлде де бар, бірақ енді 100% енді айтып шықтым ойлаймын енді. Яғни көрермендерге 100% өзінің әніңді жеткізе алдым деген ойдасың ғой, иә? Иә. Ал болашаққа қандай деген жоспары бар? Егерде осы байқауда миллион ұтып жатсаң, жалпы сол әнге авторлық ән жазасың ба, жалпы өнер жолына жұмсайсың ба, әлде отбасылық жағдайға жұмсайсың ба? Негізі екеуі де бар. Отбасымда негізі өзім арманым әнші болу. Рахмет, ендеше біз де саған сенеміз, қобалжыма, бәрі артта қалды. Қорытындысын кешке бірге білетін боламыз. Саған тек сәттілік тілеймін. Өнерің өрге жүзе берсін дейміз. Ал біз байқауымызды жалғастырамыз. Келесі сахна төрінде қарсы алыңыздар Қостанай қаласынан Сейсенбай Жанерке. Замінсіз асылды су, төбінде жатады су, төбінде жатады. Таза мінсіз асылсыз ой, төбінде жатады, ой, төбінде жатады. Күйік жайлаған суында балық ойнаған жерінде кеңес қылмадың ойыл деген ойыңды ойың тапсаң тойыңды ойылда кеңес қылмадың білмеген ақылына көнбеген тапқан жерге ел көшер мұны неге білмейсің осыны көрдім түсімде біл десе де білмейсің арғымаққа міндім деп арқы топтан адаспа достарың мен санаспа ғылымым жұрттан асты деп кеңессіз іс бастама өтірік сөзбен қостама мұны білмейсің мұны неге мұны неге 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 мұны білмейсің
Tasамınсız asıldı su, түбінде жатады су, түбінде жатады. Tasамынсыз асылсыз ой, түбінде жатады, ой, түбінде жатады. Сейсенбай Жан Ерке, рахмет. Ну и, конечно же, Ажар, давай, расспрашивай максимально. Жан Ерке, сәлем, қалайсың? Сәлеметсіз бе, жақсы бәрі. Көңіл күймен бөліссең бізбен. Қандай сезімдесің жалпы? Қуаныштысың ба, әлде қобалжу бар ма сенде? Уайымдап тұрсың ба? Қалай? Бәрі артта қалған сияқты, бірақ қалай енді? Бәрібір енді сахнадан шыққаннан кейін де бәрібір қобалжу бар. Кәдімгідей ішім толқып тұр. Эмоция, көңіл дегендей бар. Бүгін осы залда жақындарың бар ма? Қолдап келген? Менің ағайым бар осы жерге келген. Яғни сені осы байқауға сол ағай дайындады да, жетекшің? Сәлем жолдап қояйық ендеше. Жалпы репертуарды сол кісі таңдай ма, әлде өзің таңдайсың ба? Өзім қалауым бойынша. Ал егерде осы байқаудан ұтып жатсаң, миллионды қайда жұмсайсың, не істейсің, бізге қызық болып тұр да? Негізі бәрі Алланың қалауымен, бірақ осы өнер жолына, өнер бағытына жұмсаймын деп ойлаймын. Болашаққа қандай жоспарың бар? Көптеген жеңістікке жетіп, осындай конкурстарға көбінесе қатысқым келеді. Өзімді үлкен сахнадан көргім келеді. Әрине, біз де ендеше сені үлкен сахнада күтеміз, үміттенеміз, көреміз деп саған өнерің өрге жүзе берсін дейміз, қанатың талмасын, осылай үлкен белестерді бағындыра бер деген тілектеспіз. Бәрекелді, көп-көп рахмет. Ендеше біз байқауымызды одан әрі жалғастырамыз. Келесі сахна төрінде қарсы алыңыздар. Қостанай қаласынан Кудербекова Нұрай есімді ару. Really need to look very much further. I don't wanna have to go where you don't follow. I will hold it back to gain this passion inside. I can run from myself. There's nowhere I hope. Don't make me close one more door. I don't wanna hurt anymore. Stay in my arms if you dare. Hurt my sky, imagine you there. Don't walk away from me. I have nothing, nothing, nothing.
This passion inside, I can run from myself. There's nowhere to hide. Your love I remember forever. Don't make me close one more time. I don't wanna hurt anymore. Stay in my arms if you dare. My sky, imagine you there. Don't walk away from me. No, I have nothing, nothing, nothing. Don't make me close one more time. I don't wanna hurt anymore. Stay in my arms if you dare. My sky, imagine you there. Don't walk away from me. No, don't walk away from me. Don't you dare walk away from me. I have nothing, nothing, nothing. If I don't have you, if I don't have you, have you. Кудербекова Нурай, құрмет қошемет достар, ал біз кезекті әрине сұхбатқа береміз. Нурай, ну пойдем к нам скорее. Как дела, как впечатления, как выступила, как ты сама считаешь? Здравствуйте, у меня все хорошо. Я считаю, что я выступила хорошо, как хотела. Ну, вот песня очень такая лирическая, трогательная просто. Я тут пока ты пела и танцевал, и вот так, и сердечко в камеру показывал. Жаль, что вы не видели. Ну, почему на эту песню выбрала? Я люблю песни про любовь. Угу. Так, ну а как готовилась, скажи мне, пожалуйста. Вот вчера вот ты узнала очень классную новость, да, ты проходишь финал, и дальше, наверное, безумное волнение или просто уверенная в своей победе? Волнений не было, готовилась как обычно, как всегда. Ну, есть какие-то секреты, как ты подходишь к таким ответственным выступлениям? Просто каждый раз постоянно репетирую, работаю с педагогом. Спасибо моему педагогу Нургале Эмбаевне. Ты с кем пришла? Одна или здесь кто-то есть и поддерживает? Ну вот мой педагог Нургале Эмбаевна, подруга Наргиз и мама. Ну, всем привет! Ну, ты у нас завершаешь как и вчера, так и сегодня. Это, наверное, очень тоже, да, ответственно, самое главное. Ну да, все. Ну, потому что сейчас жюри мы прям пойдем и будем жюри отпускать. Вы не против? Все, молодец. Теперь все, что произошло, уже произошло. Все, что было в конкурсной программе, все сделано. Осталось теперь только результаты. Будем надеяться на лучшее. Умничка, молодец. Пойдем, Ажар, на сцену с тобой. Это называется «Радостные танцы». В следующем сезоне, обещаю, буду участвовать. Иә, осымен біздің 3-ші қалалық жастар кесті шығармашылық байқауының вокал бойынша 2-ші іріктеу кезеңі өз мәресіне жетті. Қорытындыны кешкі сағат 16:00-де білетін боламыз. Да, совершенно верно, уважаемые друзья. Все, что могло быть на этой сцене в рамках конкурса, все завершилось. Теперь, наши уважаемые жюри, будут серьезные битвы, может быть, даже драки, я не знаю, что будет происходить, но у вас серьезная миссия. В 4 часа дня, в 16:00 в этом зале состоится гала-концерт, где мы все с вами узнаем. Барлық қатысушыларға сәттілік тілейміз. Сіздерді кешкі сағат 16:00-де дәл осы сахна, дәл осы жерде күтетін боламыз. Келіңіздер, көріңіздер. Да, всех приглашаем, всем быть обязательно.